Қазақстан халқына қоры аяқ-қолынан айрылған 50 адамға бионикалық протез салып берді. Бұл сізбен біз білетін иіліп бүгілуі қиын темір протездер емес, адамның миы арқылы басқарылатын құрылғылар. Яғни мұндай жасанды аяқ-қолдар адамның жүйке жүйесіндегі әрбір сигналды қабылдайды, соған сай кез келген қозғалысты қиналмай-ақ жасайды. Саламат өз-өзіне өз сене алар емес. Дәрігер су жаңа протез қолды 2 сағат бұрын ғана салып берді. Бірін-бірін жатырқамаған секілді расымен де анықтап қарамасаң өзінің қолы деп ойлайсың. Мына материал ұнайды маған. Нағыз қол сияқты. И қол ашылады, жабылады. 4 жыл бұрын жас жігіт жұмысына асығып келе жатып, пойыз жолды кесіп өтпек болады. Жазым деген осы шығар, абайсызда аяғы рельске қысылып, жарты сағат ала алмай алысады. Жүйткіп жеткен пойыз тоқтап үлгермей, жігіттің екі аяғын бір қолын кесіп түседі. Инвалидный коляскамен жүре аламын ба, жүре алмайын ба деген сұрақ болды басында. Білдім, бірақ протездер бар. Ойладым, протездерді қайда аламын, қанша тұрады екен. Саламаттың уайымдайтындай жөні бар. 32 миллион теңге тұратын протез аяқ пен қолды сатып алу өңі түгіл түсіне кірмеген. Қазақстан халқына қорына жазған өтінішін комиссия сөзге келмей мақұлдапты. Қаңтар айынан бастап қорға 131,7 миллиард теңге қаражат келіп түсті. Оның ішінде біз 15 миллиардтан астам қаражатқа біз көмекті көрсеттік. Бұл ең алдымен денсаулық сақтау, әлеуметтік қолдауға қатысты, білім, спорт, төтенше жағдайға байланысты шараларға мұқтаж азаматтар жаңағыдай өздерінің өтінімдерін бере алады. Әрбір өтінімді біз лезде қарауға тырысамыз. Қор Саламат секілді 50 адамға протез салу үшін 412 миллион теңге бөлді. Тағы бір ауқымды қолдау қан тамырлары патологиясына шалдыққан балаларға көрсетілді. Мысалы, гемангиома диагнозы қойылған балалардың еміне мемлекеттен квота бөлінбейді. Оларға медициналық көмек көрсету үшін қордан 20 миллион теңгедей қаржы бөлінді. Шынар Асанқызы, Сәлім Галимов, Жібек жолы.